Бәріне сәлем достар, қалайсыздар? Бүгін 9 наурыз, кеше менің туған күнімді тойладық та. Бүгін енді балаларды ойнатуға бара жатырмыз батутқа. Сіздермен бірге Жан. Привет, деші Жан. Привет. Жоқ, қолыңмен ше, былай, былай. Және Аяла. Бүгін Аялашканы қыдыртамыз мерекесіне, иә? Өте қызық болайын деп тұр, бізбен бірге болыңыздар. Мінекей достар, біз келдік. Өте үлкен жер бұл жер. Және шумно. Ар жақта екінші этаж, тоже ойнайтындар бар и тамақтанатын жер. Ана Жанчик келе жатыр ар жағына. Секір, Жан, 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 секір, секір. Уа! Мынау ма? Аялаш алдын келгенде осыған міне алмайтын. Қазір көреміз, мінеді ма, мінбейді ма? Последний раз бұл жерге қыста келдік қой деймін. Молодец, мінді. О, енді ар жағы қиын болайын деді. О! Бұл жерде очередьпен. Ар жағы екінші этаж. Балаларға әртүрлі қызықты мына жерде сурет салу. Ар жақтарда 3D, 5D сондайлар. Мына жақта тамақ ішетін жерлер. Бұл жаққа сосын келеміз. Жүр. Давай сурет сосын саламыз, Аяла. Кішкене ойна, сосын салып берем. Кеттік, мына жаққа барайық. Мына жақ қызықты. Осы жерде кішкене спокойно болу. А, мына жаққа батут алып келіпті еще. Қазір оны да көреміз. Міне былай. Жандар қайда жүр? Ана, ана, Жан. Міне, міне, міне жүр. Жүр мына жақта Жан. Мына жақта Жан. Жанчик тауып алайық. Қайда? Міне Жанчик. Болат мына жақта массаж, массажға отырып жатыр. Қазір Болат отырсын, көрейік қалай екен. Не істеп жатыр сонда? 10 минутте 500 теңге. Жоқ, не істейді сонда? Артынан шарикпен ұрады, аяғын тұтады. Қош. Ұйықтап қалайын деп отыр. Балаларға қарап. Мына жақта балалар. Жанчик, Жан. Ой, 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 абайла. Мен сіздерге видео түсіріп тұрмын, бірақ шынымды айтсам, өзім миым ашып кетті мына жердің шумынан. Сіздерге қалай естіліп жатыр білмеймін даже. Отыр мына кісілер. Мына жаққа келдік. Аяла уже подружка тауып алды, привет деп қалды біреуге. Мына кішкентай балаларға дейін ойнап жүр мына жерде. О! Қызық па екен осы балаларға, қызық қой енді бірақ. Мына жаққа батут жоқ болатын бұрын. Машиналар айдайтын чисто, қазір батут қойыпты. Ана жақтың бәрі кішкентай балалар. Жанға үйретіп жатыр қалай міну керек екенін. Бір құлап алды, жан мінемін деп осыған. Жақсы екен, аяқ қолы отырып алады. А. Су енді қалай түседі одан? Мына жақта адамдар былай мініп кетіп жатыр дейсің ғой. Мәзір. Жан енді батутқа келді. Негізі маған батут онша ұнамайды. Қорқасың, үлкен балалар бір нәрсе қылып кете ма деп. Бір нәрсе соғып кете ма деп. Болды, ұнамады, шығып кетті уже. Мынау папасы қызып кеткен. Болатын өзі ойнап кеткен ғой мына жерде. Жанчик ойнап жатыр. Жан не істеп жатқанын түсініп тұрған жоқ ол. Әйтеуір адамдардың істегенін істеп тұр. Балық аулайды екен мына жерде. Қалай аулап жатсың, Жан? На, басасың, не, бір рет, на. Оп, на, бір рет, тап. Мен өзім түсініп тұрған жоқпын, Жан түгілі. О, күшті екен. Енді маған Аяланы тауып алу керек. Аяла қайда? Аяла қайда, Жан? Енді Аяла бастады ойынды. Не істеп тұр? Ой, молодец. Аяла молодец. Тағы да ұтты ма? Ойнашы тағы да, Аяла. Не, мынау жерет. О, мынаны қара, дәу, дәу. Аны қара, дәу балық, аны қара. Мә. Давай, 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 давай. О, қашып Қашып кетті, қашып кетті. Давай, давай деп қояды Жан. Ой, Аяла ұтты, әні, молодец. Жан, давай, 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 бас, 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 бас. Ой, ел сатты, сенде мынаны Аяла. Не болды, Жан? Машинаға отырдық. Барлығында очередь. Көк машинаны күткенбіз. Бірақ босамады көктер. Розовыға отыруға тура келді. Аяла бірге жүрген негізі. Аяланы түсіріп жіберіпті мынау, Жан. Жылап түсіріп жіберді ғой деймін, өзім айдаймын деп. 5 минут қалдық. Не болды, Аялаш? Сен де мінесің ба? Қазір міне босасын, келсін қазір. Мен басқа алып беремін саған. Жан соғып жүр. Аяланы екіншісіне отырғыздық өзін. А то Жан бірге отырмаймын деп жылап. Жан өзі айдай алмайды, аяғы жетпейді екен. Екеуінікі наоборот, қыздікіне Жан отырып алған, ұлдікіне Аяла отырып алған. Мә, Жан үйреніпті ғой мынау. Жаңа, ай, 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 адамдарға соғып кетпесін. Тағы 5 минут жүрсе, Жан прям профессионал болайын деп тұр. Мына жерге келіп өзінің бетіне сурет салғызып жатыр екен. Қазір Жан жылайды ғой сені салғанды көрсе, мен де салдыртамын деп. Мына жақ асты. Аяла қандай салдыртып отыр екен? Амин. Аяланы әлі күтіп отырмын. Аяла, походу, полностью бетіне салдыртып жатыр. Мен үлгермей қалып, папасымен келіп, папасымен келіп, уже салдыртып бастаған, қандай сурет таңдағанын білмеймін. Қазір көреміз, өзінше. Осындай, осындай деп көрсетіп отыр өзі таңдап. Біздің келгенімізге 1 сағаттай уақыт болыпты, мен уже шаршадым, өзім ойнамасам да. Ішінде адам көп. Қазір көрсетемін, результат қандай болатынын. Аялаға главное надо. Рахмет айттың ба? Рахмет. Кет. Маған қарашы, Аяла. Міне результат. Единорог салдыртты ғой. Күшті. Жүр кет, Жанға көрсетеміз. Үлкен балалардың арасында Жан жүр. Ал мінекей достар, видеом соңына жетіп қалды. Мен үйге қайтқанымызды соңына дейін түсірем деп ойлағанмын, бірақ, балалар мазасызданып, жан жылап, не істеп не қойғанымды білмей қалдым. Достар, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Соңына дейін қарағандарыңыз үшін рахмет, сау болыңыздар.